Тағы да қайырлы күн барлықтарыңызға. Менің бүгінгі екінші видеом осы салат жапырақтарын мына жерге отырғызып, бүгін бір видео салған болатынмын. Ол кезде әлі суарылмаған болатын. Мына суарып қойдым. Суарғанда әлі де болса жатыр, сондай. Бағана суарғанда мүлдем осындай болып қалды мына. Енді осындай болып қалды. Соны бір көрсетіп қояйын деп, қаншалықты орындарынан ептеп тұрып, жақсы болып кететінін көреміз енді. Тамырлары кішірек қой. Мына әжептәуір өсіп қалған жапырақтарын көтеруге әлі келе ма, келмей ма, немесе бұл жапырақтар солып, жаңадан жапырақтар өсіп шыға ма, енді келешектің еншісінде ғой қалай өсетіні. Әзірге осы. Сосын тағы қандай жұмыстар жасадым. Мына қызанақтар отырғызып жатырмын. Безразмерный деген қызанақ отырғыздым. Бұның бойының ұзындығы бар ғой. Кейін сұрайсыздар ғой, қандай, қалай екен деген сияқты. 1-1,5 метр ұзындығы. Соны отырғыздым. Енді міне тұқымдарын салып қойдым. Қазір ептеп қарындашпен батырам да, үстіне тағы топырақ салам. Мына жерге монгольский карлик деген отырғызып қойдым. Бұлардың бойының ұзындығы 30 ғана сантиметр болады. Енді қалай өсіп шығатынын көретін боламыз. Әсіресе жаңадан бау-бақша егейін деп тұрған адамдарға кеңесім, байлайтын жер ыңғайсыз болса, байламай өсірем десеңіздер, осындай бойы кішкентайларды 30 сантиметр, міне жарты метр деген сияқтыларды таңдауларыңызға болады. Мен анау өсіріп жүрген белый налив, ол жарты метрдің шамасында. Мынау мүлде кішірек екен, 30 сантиметр деп тұр. Байламай-ақ өсіруге болады. Содан міне мынау қызанақтарым көрдіңіздер ме? Бір-біріне кедергі келтірмейді. Бір-біріне кедергі келтіріп, өсіп, жаңағы жарыққа таласып, сондай жағдай болса, оларды жеке отырғызуға болады. Стаканға отырғызам ба деген жоспарым бар менің. Енді әзірге осылай өсіп жатыр. Мына жерде тығыз болып көрінеді. Бір айтарлықтай тығыз емес. Мыналар. Олардың да біраз өсе тұруға уақыты бар енді. Мына жерде әлі шыққан жоқ. Баялдылар, баклажандар. Сонымен кеш шығатын сияқты. Мына жерде міне анеугің әкелген қызанақтар. Міне қызанақтар. Мынау жартылай ащы бұрыштар, доңған бұрышы деп айтамыз ғой. Мынау да сол жартылай ащы бұрыштар. Міне қиярдың біразы шығу керек дедім ғой. Негізі бір тұқымы онша болмады ғой деймін. Мына жерге еккен. Бағана кішкене ептеп ашып көргенмен, біраз күн болды ғой еккеніме. Шық келе жатыр ма деп, мына шаншығымен ептеп бетін көріп атсам, шырқ кетіпті көбісі. Мына жерлерін біразын ашып көрдім. Осы жерлерден шықпай тұрған. Негізі енді әр нәрсені рет-ретімен егеміз ғой, бір тұқымды былай бастап, сонысына қараған кезде, сол бір пачкадағы тұқым онша болмады ғой деймін деп ойладым. Мынау енді кәді. Мынау қиярларым қалай болды десеңіздер, мен осындай. Әнеугін осыдан 1-2 күн бұрын отырғызған кезде жапырақтар, 2 жапырақтан ғана отырғызып едім ғой. Міне содан бері 3-ші жапырақтар шықты. Бәрінің десем болады. Бәрінің бірдей 3-ші жапырақтары шықты, осылай шығып тұр. Қазіргі жай күйлері осындай міне. Қиярларымның. Мынау редискалар. Енді осылай өсіп жатыр. Түбі қалай өсіп шығады, оны келешекте көретін боламыз. Мынау пияздар.
Мынау укроптар. Мынау қызылшалар, свеклолар. Енді астылары міне. Өткенде айтқам, бойлары ұзын болып кетті. Ұзын болып анандай. Жарық болмағаннан кейін, қосымша свет болмағанда осындай болып кетеді. Бірақ түбінің қалай өсіп шығатыны белгісіз енді. Бірақ бұны алмай ақ қоюыма болады. Өйткені жапырақ өсіп шықса да жақсы. Салаттарға салат жапырағы ретінде қолдана берсек болады. Сондықтан әрі қарай өсіріп жатырмын. Мына жерде кәділер. Мына жерде кәді өспей қалған. Орнын суарып жүрдік. Мына жерде өспей қалған. Соны бүгін отырғызып қойдым міне. Орнына мына ыдыстар, босаған ыдыстары. Сол отырғызып қойдым. Топырағы ерекше болып тұрған себебі магазиннің дүкеннен әкелген амбебап, универсальный дейміз ғой, амбебап топырақпен үйден құм араластырып, осы лунка дейміз ғой, осы шұңқырға салдым. Ептеп болса да дәрумендері жақсы болып, жері жеңіл болып, жақсы өссін деп. Содан кейін мынау екеуі. Сонымен 6 өсіп тұр. Мына жеке ыдысқа отырғызғанның бір жақсы жері осындай өспей қалған жерлерге әкеп отырғызып жіберуге болады. Және мына жерді ептеп қазып жіберетін шығармыз, жұмсартып. Мына түбі жағын, грядканың ана жақта ыдыста тағы біреу бар ғой. Соны салып жіберу керек болады. Міне әзірге менің жылыжайым осындай. Назарларыңызға рахмет. Сау, сәлеметте болыңыздар.